Сата Рюсербаевтың азық түлік сататын дүкені бар. 3 шаршы метр дүкенде жаққан жарық үшін ол айына осы уақытқа дейін 300 мың теңгеден астам ақша төлеп келген. Жарықтың тоқтаусыз қымбаттауы кәсібінің кері кетуіне әсер етуі мүмкін. Тапқан табысымның көбі электр энергиясын төлеумен кетіп жатыр дейді. Осы жақында ғана көтерілді ғой, ол бір ай алдын болған, қазір тағы көтеріп жатыр. Ол қашан қаншалықты көтеріледі бұл баға? Бізге и так-то ауыр, мысалы, электроэнергия көп төлейміз, ол енді көтеріле берсе біз скоро жабыламыз, жұмыстай алмаймыз, потому что ақшаның бәрі электроэнергия, коммунальный айлық бәрінен артылмайды, онда жұмыстап керек жоқ, жауып алады, предприятиен жауып керек. Тілшілер қауымының басын қосып брифинг өткізген Алматы энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері электр энергиясының 5,9%-ға қымбаттағанын мәлімдеді. Тұрғындар осы уақытқа дейін 1 киловатт үшін 12 теңге 80 тиын төлеп келсе, бұдан былай 13 теңге 56 тиын төлейді. Бұл қосымша құн салығын есептемегендегі ең төменгі тариф бойынша төленетін ақша. Ал жоғарғы тариф 22 теңге 79 тиынға дейін көтерілді. Әр станция өзінің инвестиция бағдарламасын бекітілген болған. Сол не бойынша осы жылдың әр жылда осындай бағаны көтерген кезде осындай жұмыстарды істей. Жарықты тұрғындарға алып сатумен ғана айналысатын бұл мекеме өкілдерінің тәпіштеген сөзінен ұққанымыз тоқ бағасының өзгеруіне алдымен оны өндіретіндер кінәлі. Алматы энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылары бағаның шарықтауына сәйкес тұтынушыларға сапалы қызмет көрсетуге кепілдік бере алмай отыр. Ал биылғы жылы баға тағы да көтерілуі мүмкін дейді. Ал тоқты өндірумен айналысатын электр станцияларының құрал жабдықтары бүгінде әбден ескірген. Тіпті сонау Сталин заманынан бері жұмыс істеп тұрған құралдарды да көрдік. Станция басшылары оларды тарифті көтеру арқылы жаңалаймыз деп жылдағы сылтауларын алға тартып отыр. Индустрия және жаңа технологиялар министрлігімен келісе отырып біз бағаны көтердік. Себебі Алматы электр станциялары акционерлік қоғамына қарайтын тест 1, тест 2, тест 3, Қапшағай ГЕС мен Қазтаг ГЕС-тері әбден ескірген. Олардың қолданылып келе жатқаны 50-ден 70 жыл болды. Оларды ұстап тұру және тоқтың қуаттылығын арттыру үшін біз өткен жылы 35 миллиард теңге бөлдік. 2013 жылы 80 миллиард қаржы бөлеміз. Жарықтың қымбаттауын табиғи монополияларды реттеу агенттігі де мақұлдапты. Ал үкіметтің 2009 жылғы шекті тарифтерді бекіту туралы қаулысын негізге алған монополистер бағаны 2016 жылға дейін тұрақты түрде көтере бермек. Әмір Болат Құсайынұлы, Тоқмолда Құсайынов, Ескендір Тоқысбаев, Алматы телеарнасы.